Eremitsizlerin olgusu var. Türkistan olgusu, Belgül Aldanım, Mombazal, Porta Medyemi, Fizle, Ben Muharna, Sitkan, Birgeli Davla. Bunda sabahın tağırıbı elektrik görüsü. Bunda sabahın masatına tekiz, biz sizlerimin elektrik görüsünün negizgi kasetlerini және оның күштік сипаттамасымен таныстырсындар. Электр өрісі терминінің мағынасын ашу мақсатында келесі тәжірибеге назар аударсақ. Алдарыңызда металл шар берілген, осы металл шарға біз қандай да бір жүктерді бекітуіміз керек. Егер осы металл шарға біз қандай да бір кеңею көзін беретін болсақ, онда жүктер металдан және өзара бір бірінен кері итеру күшіне ие болады. Сонда байқасаңда осы металл зарядталған металл шардың айналасында қандай да бір материал пайда болады. Осы материяның ең алғаш Фарадей өз негізге болатын ағылшын физигі және де осы кеңістікті ол электр өрісі деп атады. Электр өрісін сипаттау мақсатында ағылшын физигі Фарадей алыстан әсер ету және жақыннан әсер ету теориясының ішінен жақыннан әсер ету теориясын жақтаған болатын. Осы жерде алыстан әсер ету теориясын тоқталып өтейік. Екі заряд нүктелі зарядтың заряд өзара әсер ету барысында тікелей әрекет етуі болатын айқын. Бұл жерде ол егер де екі зарядтың орын ауыстыратын болсақ, онда ол осы уақыт мезетінде арақашықтыққа байланысты болатынын тікелей қандай да бір әсер ету күшіне ие болатыны анық. Ал жақыннан әсер ету теориясы бойынша Фарадей жақтаған теориясы ол қандай да бір зарядталған бөлшек болатын болса, оның айналасындағы кеңістік ол қандай да бір өзгеріске ұшырайды деп айтты. Осы өзгеріс электр өрісі ретінде ұсынған болатын. Және де егер де біз зарядтардың екі түрін алатын болсақ, я оң заряд, я теріс заряд. Бұл зарядтардың арасында олардың айналасында электр өрісі пайда болады. Және де осы өрістің мысал ретінде заряд белгілі бір бөлшекке қандай да бір күш әсер етеді, сонда электр өрісі қандай да бір күш сызықтарын ие болатынын айтты. Көріп отырғанымыздай, екі заряд айналасында қандай да бір күш сызықтары белгілі болып отыр. Ал үшіншісінде бөлшекке назар аударсақ, үшінші бөлшектің заряды жоқ, сонымен қатар оның электр өрісі жоқ деп қарастырамыз. Келесі бізде электр өрісінің кеңеюі және нүктелі зарядтың кеңеюлігі. Осы нүктелі заряд кеңеюлігін сипаттау мақсатында біз сіздермен екі нүктелі зарядтарды қарастырайық. Q екіншісі, Q нөлі бар. Енді бұл жерде Q нөл зарядқа қандай да бір әрекет ететін біз Кулон заңын білеміз. Осы күштің сипаттамасын беру үшін келесі формуланы қолданамыз. Осы екі зарядты әрекет ететін күшім Q0 зарядқа қатынасын алып отырмыз. Немесе жаңағы нүктелі зарядтың электр өрісінің кеңеюлігі осы күштік сипаттамасын бір беретін физикалық шама болып табылады. Енді осы жерде күштің формасын қоятын болсақ, онда электр өрісінің кеңеюлік формасын аламыз. Бұл жерде еттен K көбейтілген Q бөлінген эпсилон R квадратқа. K деген бізде пропорционал коэффициент, Q деген бізде Q деп отырған заряд және заряд, эпсилон деп отырған ортаның диаметрлік өтімділігі, R квадрат отырғанымыз нүктелі зарядқа дейінгі қашықтық және қандай да бір өрістің әсер ету нүктесіне дейінгі қашықтық. Е электр өрісінің кеңеюлігі және де электр қалқырабыты жүйесінің электр өрісінің кеңеюлігінің екі бөлігі бар. Ол ньютон бөлінген кулон және де вольт бөлінген метр. Кеңеюлік векторлардың бағыты және күш сызықтары алдында айтып өткенде кез келген зарядты я зарядталған бөлшектердің айналасында өріс пайда болады. Осы өріс сипаттау барысында біз өрістің күш сызықтарын ұғымын енгізген болатынбыз. Сонда ол оң зарядты пен теріс зарядтың күш сызықтарын айтатын болсақ, бізде бірінші күш сызықтарының кеңеюлік векторлардың жанама түрде болады деп атаймыз. Және де біз күш сызықтарын сипаттау мақсатында кеңеюлік векторлардың нақты бағытын көрсете аламыз. Енді оң зарядтарда кеңеюлік векторлары кері қарай шығады.
Ал тері зарядтар кенеуі векторлардың бағыты осы заряд ішіне қарай бағытталады. Ал енді екі зарядтың өзара әрекеттесуі арасында біз көріп отырғанымыздай, иә, сіздермен осы күш жылдар бағыты он зарядтан тері сағатқа қарай бағытталып отырады екен. Төртінші суретте екі пластина берілген, осы пластина арасында күш жылдарының бағыттары көрсетілген. Бұл жерде күш жылдарының қасиеттерін алсақ, ең бірінші қасиет ол күш жылдарын үздіксіз болып келеді. Ал екінші қасиетке ол күш жылдарын еш жерде қиылыспайды, көріп отырғанымыздай. Сонымен қатар күш жылдарын біз бір текті және бір текті емес болып қарастырады екен. Ол неге байланысты? Ол жерде электр өрісінің кенеулікке байланысты екен. Егер электр өрісінің кенеулігі тығыздығы қарап отырып, мына жерде азырақ, ал мына жерде көбірек екеніміз көріп отырмыз. Зарап әрекет етіп отыр, иә, көбірек болып әрекет етіп тұр. Олай болса, ал бізде күш жылдар бір текті емес болып табылады екен өріс. Ал екінші пластина қарататын болсақ, бұл жерде электр өрісінің кенеулігі тұрақты болып келеді. Иә, тығыздығы тұрақты болып келеді, сондықтан бұл бір текті өріс деп қарастырамыз. Электр өрісінің суперпозиция принципі, жалпы суперпозиция дегеніміз осы өріс кенеуліктерінің қабаттасу принциптерін қарастырамыз. Қабаттасу принцип бойынша зарядтар жүйесі тудырған электр өрісінің кеңістіктің берілген нүктелердегі кенеулігі зарядтың электр өрісінің кенеуліктерінің геометриялық қосындысына тең. Немесе басқаша форма түрінде алсақ, бізде E тең болады, әрбір заряд тудырған кенеуліктің қосындысы тең болады екен. Осы жерде мен бір мысал келтірейік. Екі зарядтың С нүктесі түйісілсек, кенеулік бетуар анықтау керек болады. Бірінші, ол заряд бағытталған біз міндетті түрде білеміз керек. Күш сызықтары одан шығып отырады. Иә, ол деген сөз өз кенеулігі векторлы сол бағытпен жүреді. Енді екіншісі теріс заряд болғандықтан алған күш сызықтары еніп отырады. Сондықтан сіздер кенеулік векторын осы зарядқа қарай бағыттайсыңдар. Жалпы векторды табу үшін, қорытқы векторды анықтау үшін сіздермен осы жағдай үшін Пифагор теоремасын қолданамыз. Электр өрісінің кенеулік векторлық шама болғандықтан біз оларға векторларға амалда қолдану ережесін қолданса болады. Енді осы жерде негізгі үш векторларды амалда қолдану ережесін көрсетілген. Ең біріншісі ол екі векторларды қосу және азайту. Енді сіз де білесіздер, векторлар бір бағытта болатын болса, оларды қосамыз, ал егер қарамасы болса, оларды азайтамыз. Келесі бізде Пифагор теоремасы төрт бұрышты үш бұрыш негізінде алынады, және осы төрт бұрыш үш бұрыштың гипотенузасы бізге қорытқы векторы болып табылады. Соңғысында бізде косинустар теоремасы қандай да бір нақты формамен алып отырады. Бұл жерде сізде шамаларды сүйір бұрышына тәуелді болып отырады. Екі заряд. Зарядтың арақашықтығы 0,4 метр. Бірінші зарядтың шамасы келесі, ал екінші зарядтың шамасы келесі мәнге ие. Енді бұл жерде әрекесу қарастырсақ, электрлік өтімділігі ескереміз, электрлік өтімділігі керосинге 2-ге тең болады. Ол нүктесіндегі электр өрісінің кенеулігін анықтаймыз. Шешіммен алға аударсақ, шешім табу үшін бізде сіздермен міндетті түрде осы өрістің электр өріс кенеулігінің векторын анықтаймыз қажет. Ең бірінші, оң зарядтың өрістің кенеулігі шығып отырады, ал теріс зарядты қарай еніп отырады. Енді біз екіс ойысы салатын болсақ, онда көріп отырғанымыздай екеуінің бағыттары бір. Олай болатын болса, векторлық амалдар бойынша біз оларды қосындысын ала отырғанымыз қажет. Ең бірінші, біз электр өрісінің кенеулік формасын аламыз, және осы форма бірінші Q зарядтың ортасына дейінгі оң нүктесіне дейінгі арақашықтықты есептеп, электр өрісінің кенеулігін анықтаймыз.
ол бізде 6 көбейтілген 6 бүтін 100-ден 75 көбейтілген 10-ын 4 дәрежесі ньютон бөлінген кулонға тең болды. Ал енді екінші зарядты осы 10 нүктесін әсер ететін кенелік бізде кескінделген, яғни алынған сан мәндерін қойсақ, 2 бүтін 100-ден 25 көбейтілген 10-ын 4 дәрежесі ньютон бөлінген кулонға тең болады. Жаңа айтқандай, виртуалдың қосындысын аламыз қажет, яғни суперпозиция принципі бойынша, сонда біз 2 бүкенек метрлар қосындысы 9 көбейтілген 10-ның 4 дәрежесі ньютон бөлінген кулонға тең болады. Жауабы 9 көбейтілген 10-ның 4 дәрежесі ньютон бөлінген кулонға, немесе 90 кН бөлінген кулонға тең болады екен. Келесі тапсырма бойынша 20 нанокулон және 0,100-ден 16 микрокулон екі зарядтың ара қашықтығы 5 сантиметр. Бірінші зарядтан 3 сантиметр және екінші зарядтан 4 сантиметр қашықтағы нүктенің электр өрісін анықтаймыз. Енді біз бұл жерде көріп отырғанымыз қабырғалары 5 сантиметр, 3 сантиметр, 4 сантиметр болса, бұл жерде 4 бұрышты 3 бұрыш екенін білеміз. Сонда суретте Q1 мен Q2 заряд арасындағы 5 сантиметр осы қандайда бір нүктесіне дейінгі қарағаштың бірінші заряд тан 3 сантиметр және де екінші зарядтан 4 сантиметр. Осы бізден осы жерден өріс кенелігінің векторын бағытты анықтаймыз. Енді екі зарядта сіздер 10 болып тұрғандықтан бізде өріс кенелігі векторлары осы зарядтардан шығып отырады. Сонда бірінші өріс кенелігі бағытты және екінші зарядтың өріс кенелігінің векторын бағыттас болып келеді. Есетінің берілгенін назалдасақ, мен есетінің берілгенінде бірден қалқыра бүтін жүйесіне жазып отырым. Және де бірінші зарядты чынма көбейтілген оның минус 9 дәрежесі кулонға тең болады. Екінші зарядты 0,100-ден 16 көбейтілген оның минус 6 дәрежесі кулонға. Бір мен екінші заряд арасында 0,100-ден 5 метр. Және де бірінші зарядтан қандайда бір қашықтықтан нүктесінің қашықтығы 0,100-ден 3 метр. Ал екінші зарядтан қашықтығы 0,100-ден 4. Біз осы нүктеден өтетін кенелік табуымыз қажет. Бұл жерде бірінші электр өрісінің кенелік формуласын аламыз. Электр өрісінің кенелік формуласын ала отырып, біз екі кенеліктің мәнін анықтаймыз. Қажет. Ол Q1 зарядқа әсер ететін және де Q2 зарядқа әсер ететін кенеліктердің мәндері формулада қойып, ең бірінші анықтаймыз болсақ, онда біз білеміз. Бірінші зарядтың нүктеге дейінгі арақашықтығы 0,100-ден 3. Біз сол мәндерін қоямыз және де сан мәндерінің орнына қойып есептесек болсақ, 20 көбейтілген 10-ның 4 дәрежесі ньютон бөлінген кулонға шығады екен. Екінші кенелік мәнін анықтау үшін біз осы екінші зарядтың арақашығын аламыз. Ол 0,100-ден 4. Және де сан мәндерінің орнына қойсақ, есептек болсақ, 90 көбейтілген 10-ның 4 дәрежесі ньютон бөлінген кулон шығады екен. Сонымен осы жерде сіздердің Пифагор теоремасы қолданамыз, өтеміз. Егер де векторлардың арасында бұрыш 90 градусқа тең болса, онда Пифагор теоремасын қолданамыз. Қажет. Қортқы векторлар бізде гипотенузасы мәнге ие болады. Сонда Пифагор теоремасы бойынша екі кенеліктің векторын квадратының қосындысына түбір астына алынып отырады екен. Осы форма сан мәндерін қоятын болсақ, яғни осы жерде болатын болсақ, ол түбір астында шығады мәні 80-85 көбейтілген 10 дәрежесі шығады екен. Енді мен түбір астынан шығаратын болсам, онда қортқы векторының мәні 9,12 көбейтілген 15 дәрежесі ньютон бөлінген кулонға тең болды. Ал енді сабағымызды қорытындылайсақ, біз бүгін сабақта электр өрісінің негізгі қасиеттерімен және оның күштік сипаттамасымен таныстық. Осымен сабағымыз аяқталды. Назар аударғаныңызға рахмет. Сау болыңыздар.